Ай мектеп. Аланаға, не ойнап отырсыз? Мен Моцарттың до мажордағы 16-шы сонатасын орындап отырмын. Соната деген не? Соната бірнеше бөлімдерден тұратын музыкалық шығарма. Ол бірнеше аспаптарға арналып жазылады. Маған Моцарт туралы айтып беріңізші. Вольфганг Амадей Моцарт 1756 жылы қаңтардың 27-сінде Австриядағы Зальцбург қаласында дүниеге келген. Вольфгангтың әкесі скрипкашы болған. Апайы пианиноға ұқсас клавесин деген аспапта ойнаған. Вольфганг кішкентайынан музыкаға өз болған. Алғашқы музыкалық туындыларын 5-6 жасында жазған. Вольфганг 6 жастан бастап әкесі, апайы, үшеуі Германия, Австрия, Франция, Англия, Швейцария, Италия елдерін аралап концерт қоятын. Оларды король отбасы жиі шақырып тұратын. Олар Моцартқа музыкалық шығарма жазып беруге тапсырыста берген. Бірінші симфониясын Моцарт 8 жасында жазған. Симфония деген не? Симфония – үлкен музыкалық шығарма. Әдетте ол 3 немесе 4 бөлімнен тұрады. Және оны оркестрге арнап жазады. Шығарманың бөлімдерін көрініс дейді. Мысалы мынау Моцарттың соль минордағы 40-шы симфониясының бірінші көрінісі. Моцарттың әлемге танымал бір туындысын атаңызшы. Оның әлемге танымал шығармалары көп. Мысалы мынау Моцарттың 11-ші сонатасы ля мажордағы соңғы көрінісі. Жоғарғы және төменгі жақтарын тыңдап салыстырып көрші. Төменгі жағы ауыр әрі күшті сезіледі. Жоғарғы жағы жеңіл естіледі. Моцарттың операға деген қызығушылығы ерте оянды. Ол 11 жасында театр композиторы ретінде таныла бастады. Опера – музыканың бір түрі. Онда оқиғаны ойнап, әнмен салады. Мысалы, Фигароның үйленуі – күлкілі опера. Оның оқиғасы бір топ адамдардың үйлену тойын әзірленгенін көрсетеді. Бұл операның кейіпкерлері тойға дайындалу барысында әр түрлі күлкілі жағдайларды басынан кешіред. Сол көріністердің шынайы шығуына Моцарттың жазған музыкасы өте көп үлес қосқан. Сиқырлы флейта атты опера ғажайып кейіпкерлердің зұлым ханшайымға қарсы тұрғанын баяндайды. Ария бір адам орындайтын ұзаған, оны оркестр сүйемелдейді. Мынау сиқырлы флейта операсындағы ария. Моцарт 600-ден аса шығарма жазды. Арада 200 жылдан астам уақыт өтсе де, ол жазған шығармалардың көбісі күні бүгінге дейін орындалып келеді. Мен де музыкалық шығарма жазсам бекен. Қайталайық. Вольфганг Амадей Моцарт. Вольфганг Амадей Моцарт 1756 жылы қаңтардың 27-сінде Австриядағы Зальцбург қаласында дүниеге келген. Вольфганг кішкентайынан музыкаға құштар еді. Алғашқы музыкалық туындыларын 5-6 жасында жазған. Вольфганг 6 жастан бастап әкесі, апайы үшеуі Германия, Австрия, Франция, Англия, Швейцария, Италия елдерін аралап концерт қоятын. Оларды король отбасы жиі шақырып тұратын. Олар Моцартқа музыкалық шығарма жазып беруге тапсырыс беретін. Моцарт қысқа өмірінде көптеген музыкалық жанрда шығарма жазды. Алғашқы сонатасын
5 жасында жазса, алғашқы симфониясын 8 жасында шығарды. Соната бірнеше бөлімдерден тұратын музыкалық шығарма. Ол бірнеше аспаптарға арналып жазылады. Симфония үлкен музыкалық шығарма. Әдетте ол 3 немесе 4 бөлімнен тұрады және оны оркестрге арнап жазады. Шығарманың бөлімдерін көрініс деп атайды. Мысалы, мынау Моцарттың соль минордағы 40-шы симфониясының бірінші көрінісі. Моцарттың операға деген қызығушылығы ерте оянды. Ол 11 жасында театр композиторы ретінде таныла бастады. Опера музыканың бір түрі. Онда оқиғаны ойнап, әнмен салады. Ария бір адам орындайтын ұзақ ән. Оны оркестр сүйемелдейді. Мысалы, мынау Моцарттың сиқырлы флейта операсындағы ария.